Енді қазір мынау бүгінгі жасап жатқан сойылған құрбандық, жасалған мына зиратымыз, оқылған хатым құранымыз Алла тағала қабыл етсін. Хатым құранның осындай ордан оқылған өзінде де үлкен нығмет бар, өйткені жеті жанына көкпененен, жерменен жалғанып тұр. Біздің тілегіміз қазір сендер поштаға хат жібергенмен қандай, әдемесе сол хат жіберетін жерменен телефонын тауып алып бірден хабарласа алған қандай, анау кез болады. Сол сияқты мінекей бұл осы тез амалдарымыз, бұл амалдар кезінде бізде болды. Арыстан баба ордасында біз осылай хатым құран шығарып, біз осылай құрбандық шалып, осы іспен айналыстық. Сол кезде біздің қасымызда жүргендердің бәрі осы тез жолдар ашылып кететін, тез орындалатын, бұның бәрі бір енді жаңадан ойлап тауып жатқан нәрсе емес. Бұның бәрі бар. Енді қазіргі ата жол туралы қайттан енді мына көтеріле бастады. Зираттаушылар көбейеді. Енді соның бұрынғы мына біздің ауылдан ашылып деп жатыр, арал дейді, табыр 11 ма 15 16 адам, анау бір әсем деген бар еді, бұрынғы ақ ол да өз жүрек ашпын деп жатыр дейді, қатындар ашып жатыр дейді. Осылардың бәрі неден пайда болып жатыр? Міне сендер қазір бұны түсінетін осы шамалы ғана, осы ең осы қазіргі аталардың әруақтарын таңдап ортаға топқа қосып жатқан осы сендер ғана қаймағы. Барлық шындық та осыны сендермен ашылады. Бүкіл мына ағытқан осы қазақ халқына келетін барлық қозып қазіргі мына ата жолының нығметі осы сендер арқылы ашылады. Мына осы қазір неше 15-16 жиналып отырсыңдар, аққуымыз бар, Астанада бір екі үшеуіміз бар. Осыған басқа әлі құранне толық мына жалғануға ниет қылғандар жоқ. Ал енді бұрынғы ағылдың қасында кәрамат болып жүрген ана Мәдина не кезінде солар көтерілді. Ол рахмет, оның жақсылығын жақын айту керек. Құран үнін шығарды. Мына нұржандар мінекей біледі, ақылдың қасында жүрдіңдер, бата болды. Тіптен орыс та кәріс та неміс сөз түсінбесе де ана батаның үніне тебіреніп соған бір магнит сияқты бата тұңғы құштар етті ордаға. Бәріміз солай болды да. Біз сол ана көп сөзіміз мына бір құлақтан кіріп бір құлақтан шығып жатса да сол бата тұңғы құштар болдық. Батаны мінекейнің бір қасиетіне ол соралқы батаменен ерге өтті, сорақы қазақ халқы көгеріп көктеді. Қазір біздің мына елбасымызда осындай дәрежеге жетіп Астананы салуына осы халықтың бір рухани оянуы себеп болды. Бірақ енді онан кейін бұл мағрифаттық тұрылда асылған есігі бізге тарихатты бірден жалға жіберді арадан. Бізге сол мағрифаттан хабар берді. Біз енді сол шариғатты меңгеруіміз керек еді. Сол шариғаттың барлық мысалы намазын түгендеп бұның бірі де орындалған жоқ. Соныменен үн кезінде айтты, батаға зар болатын уақыттарың болады деді. Міне сол уақыт келді, оның батадан жоғалтып алдық. Ол сендер тек бізде мына Арыстан баба ордасында болды бата. Оны білесіздер, ана қарлығаштар кімдер шығарып жүр, Чағатай тіліне дейін естіп көріңдер. Бірақ кейіннен бері енді оған да араға Ібіліс араласты. Ол енді Ібіліс маған белгісін, Ібіліс пен Мұхаммед пайғамбарымыз мені күрестіріп сол кезде мойнынан ұстады, яғни енді сені әйелдер арқылы сені ұстаймын деді. Енді себебі ағыл қайтыс болардың алдында бақ деген аққуымызға айтады, мен аян көрім дейді. Ағыл аппақ машина мініп алған, үстінде осындай керемет болады киім бар, бір ұзақ сапарға кетіп бара жатқан сияқты дейді да. Сөйтті мынаны тоқып көргенін берші дейді да, маған бір қағаз берді дейді. Оның қағаздың бетінде мына Арыстан бабаның бір мөрі бар ғой, сол сияқты гүлді гүлді нәрсе бар дейді да. Мен түсінбеймін дейді, сонда жазды. Сосын сонымен сізге әкеліп бердім дейді. Сосын мен неғылдым дедім, сен мына принтерден алдың да өткіздің де соның көшірмесін біреуін маған бердің дейді да. Бақыт айтады. Сосын мен өзімді ойладым, мен де осы ата жолының жазбасын мына ғылымын зерттеуді мен алладан сұрап енді сол кезде кітап, екі кітап, үш кітап жазғанмын. Мен енді басқа ойым жоқ, мына мен ағылдың соңынан қалмай жүріп мөр деген қалай, ол қалай шылады, немен байланысты деп талай сұрақ қылғанда айтатын едім. Мен білмеймін, жұрттың бәрі менің қолымнан сұрайды осыны. Алақанымда ештеме жоқ дейтін да. Бірақ енді ана көрген аяндарын айтатын, көрген етін, соның бір хикметтерін айтатын мөрдің қалай жалғанғанын. Мен сол қалыпта бұл дерек болма, соны ғылым берді екен дедім. Сөйтсеп содан кейін мына соның алдында нелердің бәрі шақырып алды. Ағылдың қасында жүрген бүкіл аққу сұңқарларды шақырып алды. Бастында жүрген, бұлақ басында жүрген. Сол кезде Арыстан баба айтты, тепектің тіліне тышқаннан басқаның бәрін істеймін деп, енді сендер мына ақша төлесеңдер де ақпарат түрде соғысатындар деп, яғни түсіндіріңдер ата жолындар деп.
Сол кезде енді ата жолында жазба болды. Мына тәлім тәрбиенің несі алғашқы несі қаланды. Мына масхабтар бізге шабылсады, бұларда білім жоқ, бұл секта, бұларда іштеме жоқ, тек масхабта бізде ғана бар дін деп. Бірақ ол кезде ділдің жағында сол кітаптар болды. Енді сонан кейін сол ақырында ол орындалған жоқ, абыл ақыреттік болды. Кейіннен барып түсіндім, сол ата жолының үні аманатталып, ол маған тапсырылған екен. Яғни мен оны сақтауым керек болды. Сол үннің сынағымен айналып-айналып дегенде, міне қазір сіздердің осында жиналып отқандарыңыздың, мына Құранды жалғанның осындай тәжірибеңізді, ол Астанадан барып, мына жұлдызбен жалғануды меңгердік. Астанадан барып, сол Астананың аққулары, 70-80 адам аққу беретін, олардың бәрін жауып тастап, соны 2 жыл бойы олардың қиқылдап, бағын айтады, өзін көрсетші дейді, мен қайдан білемін? Бірақ айтамын, үн ол емес, мен тек танимын жүрегімде. Сөйтіп жүріп Астананың бірінші Астана бастады, үнге жалғануды. Сол үнді жалғанын кеп, онан кейін енді осы орда кеп, мына алтыннан бастады. Оны Жанаргүл сен себеп болдың әйтеуір. Екеуің жүріп алтынға үніп жалғап көрдік. Ана жақтан бір аққузаға тәжірибені өткізді. Мына Құран арқылы кез келгенді ол кезінде сұрау өзді. Мына Арстан баба ордасында менің әйелім бар, қарғаштар бар, мына бақыттар бар, сұрайтындығым, оның бұны жеткізген. Сол тәжірибелерді олар жалғастырып үйрету керек еді. Керісінше олар айтты, өзіме сынақ болды. Менің сенікі дұрыс емес деген маған қаршықты, сонымен айналып келгенде, сендердің қазір жалғанып жатқандарың сол арстында отырған бұрын қалды бұл, соларды меңгерген, есін сен әрі қарай жалғастырып баратын. Олар бұны төменде қалды. Сонымен енді қазір енді қорытынды айтқанда, үн деген қазір қазақ халқында аққуларда жоқ. Оның бәрі әшейін түйсік, оның бәрі сезім, үн деген қазір мінекей алтында мінекей. Оның өзі 7 түр дәрежесі бар, соның 4-ші дәрежесі мінекей қазір алтында тұр. 4-ші дәрежесі мінекей бұл шаһарда тұр, мына Жанаргүл сенде тұр, Астанада тұр, ана 2 аққуда тұр, біреу тағы тоқтап қалды міне, осындай ғана шамалақ аққу бар. Енді қалған сендер жалғау, ата жолының ақиқатын көрсету, ата жолының осы бүкіл мынау шындығын түсіру, мына қазір маңдай көзді ашу, міне көріп жатсыңдар ғой қазір осы жерде, жалғанып жатсыңдар ғой. Осының бәрі ақиқат, бірақ бұл айтқанда біз өзіміз арамызда бір не болып жатыр да. Өйткені ақиқат игілікпен жүру керек, сендердің көріп жатқандарың игілік, ол расқа айналып жатыр. Ол деректі біз халыққа оқытып жатырмыз, сол деректермен мына рухани сынақтарды көрсетіп жатырмыз, арасында сол деректің игілікті амалы болады. Бірақ айналып келгенде бізді мойындап жатқан жоқ. Неге? Себебі бізде ақпарат жоқ. Кешегі мына мәселе деп көтерді, ата жол деген секта, әр жерде осы ертең тағы дайын отыр, бізді қаралауға, бізді неше түрлі сөзбенен халыққа не болға сендер жатқан мына жұрттың ақшасын жинап алып, жұртты тонап отыруға дайын отыр. Сондықтан бұл оны сол халыққа біз өзіміз айтуымыз керек кім екенімізді. Біздің арамызда жаманымыз да бар, арамызда бар, біздің арамызда, бірақ қазір міне орта топ, бұл әлі ата жолының жоғары тобы емессіңдер. Біз әлі жоғарыға жеткен жоқ. Сендер мына орта топсыңдар, сол орта топ ең қазіргі қазақ халқында ең биік ақпараттық деңгейге келтірген маңдай көзі әлемге танытты міне сендерсіңдер. Сондықтан енді сендер халыққа өздерің айтыңдар. Екінші жағынан мына қазір мына ел билеушілер ақпаратты осында тұрғандарға айту керек, сендер жетесіздіңдер деп. Себебі неге? Сендердің дайындаған қазгуды бітіріп алған тілшілерің жұртқа кіріп сұрау қояды. Сауал болады, сұрау болады. Олар сұрау салады, я болмаса сауал қояды. Сауал деген өзіңнің білмейтін нәрсеңді қою дейді. Сұрақ деген өзің білетін нәрсеңді қою керек та. Міне осындай нәрсе болады. Бәріміз арамызда біреумізде сұрақ бар, біреумізде сауал бар. Енді мынау ақпараттың басында жүрген біздің ел білеушілеріміз, олар сұрақ қоюшы, сауал қоюшы емес. Сұрақ қоюшы, яғни олар өздерін білетін нәрселерін халықтан сұрап, соны түзеп, соған баға беріп, олай емес былай етіп халықты жөнге салушы. Негізінде ал керісінше сол тілшілеріміз өзінің білмейтін затын халықтан сұрайды, оның өзі не екенін білмейді. Сосын соған халықтан әр жерден жауап алады, ол дұрыс айтып тұр ма, бұрыс айтып тұр ма, әйтеуір мына телеэкранға шығарса болды, әнекей пәленше түгендеп айтырып, ана жерде ата жолын айтты, міне көрдің ба сен бардың қайсы дейді. Ол айтады, ой мен бір аққуға барып ем, ол пәлен ақшамды алды да мен түк алған жоқпын дейді да. Әне көрдің ғой, ата жол жаман деп айтты ғой дейді да. Міне көрдің ғой, анық айтты, анау араб айтты, анау пәлен айтты дейді. Міне өйстіп айналып келгенде халықты аздырып жатқан, мына халықты бүлдіріп жатқан айналатқан өзіміз міне осы өзім ағайындарымыз ана отырған. Екіншіден масхаб деген мен терроризм деп айтып жүрмін да, оны сол үшін мені соттау керек еді да. Себебі неге? Терроризм деген қазір біздің ел биліктен, дін істер министрлігінен, масхабтан, соны біздер бәріміз айту керек. Олар әр уақыттан сендер
ұмытыңдар, шерік қосу, серік қосу, әруақпен деген саңды сендер азындыққа түсесіңдер, сендер ауырасыңдар, сендердің жастарың, өмір жастарың қысқарады, сендердің жолдарың жабылады, сендердің ұрпақтарың бұл өмірде болмайды деп, халықты сөйтіп қорқытты, ал айналып қалғанда мінекей. Шынында, ал іс жүзінде қандай? Айттар енді халыққа. Сендер міне шерік қосып, серік қосып, жүрген сендерсіңдер егерде, бұлай бағамен алғанда. Ал айтыңдар халыққа. Көріңдер ғой, көріңдер, біреуің жесірікті көріңдер, біреу жетімдікті көріңдер, бәрі осында қай қасірет көріңдер. Қазір мына неге түскілерің келмей отырған менде, осында қанша адам отырдыңдар. Шындығында, іс жүзінде қандай, мына халық деген, бізде халықтың өкіліміз ғой, қаншама енді сендердің алдарыңнан қаншама адамдар өтіп жатыр. Қаншама қай қасіретті көріп жатсыңдар, қаншама жазылмайтын ауруды көріп жатсыңдар. Енді қазір мына тіл болсын, мына діл болсын, барлықтан кілті сендерде тұрған жоқ па? Енді мен мынандай әңгіме естідім, мына осы тақырыпты былай жалғайды. Әңгімежан Нұржан айтып отыр да, ағылдың қасында елді көп жүрдің ғой сен. Сонда айтып ағыл, мен енді есінгесін, ағыл өзі орысша мектеп бітірген екен. Сосын институтта орысша бітірген, жүрген жерінде бәрі сөйлеп отырған. Сонда айттым, енді мен ағылды мен дұрыс орысша сөйлемейтін білдім ба айтқанда? Қате сөйлейді орысшаны. Пушкин тілмен сөйлей алмайды да, әйтеуір. Сен айттың, соңғы ағыл не деді сонда саған? Жоқ, мен ағылға өзім таң қалдым да жаңағы. Осылай ол бәріміз отырмыз, ашылып болғаннан кейін біздермен сұхбаттасады ғой. Иә. Сол сұхбаттасқанда бүйтіп айтып жатыр өзінің өмірбаяны. Мен орысша оқығам мектепте. Мен жоқ, басқа не жоқ. Үйіңді қажып тастайсың ғой, бақам. Мен мектепте орысша оқығам, институтта орысша бітірдім, ортамда орысша болды жұмыс істеген. Бірақ дейді, қазір мен бір тал орысша білмеймін дейді да. Сосын, түсірмей ақ қойшы мен. Сосын деген, жаңағы кісіге мен таң қалдым ішімнен. Ол қалай деп, мүмкін емес жағдай ғой деп. Сосын үйге келдім ғой, ашылып келдім, келгеннен кейін ордама мені бір күні бір орыс келді, орыс әйел қызымен келді. Енді ана орыс әйелге мен мына ата жолды айтайын десем, бір тал аузымда орысшам жоқ болып, орысшам жоқ вообще, азат қалған орысшам. Түсіндіре алмаймын жаңағы, айтайын десем айта алмаймын, жыладым айқай салып, мен орысшама не болып қалды деп. Сосын жаңағыдай қолыммен түсіндірдім, жаңағы қазақша айтамын да, қолыммен көрсетемін жаңағыға, былай былай деп өзімше айтамын. Анау түсінген сияқты болады, содан бір кезде қара терге түстім, бір кезде күйеуім келді. Күйеуімге келсін, күйеуім айтамын ғой, ойпырмай мынау кісіге мен түсіндіре алмай отырмын, орысша жетпей отыр, мына кісіге орысша түсіндіріп жіберші мына біздің жолды. Сонда мен көзім жетті шынымды естіп жаңағы шынында да әлгі орысшасын алып тастайды екен. Енді сен енді былай қарап қой, біз енді қазіргі енді операторымыз жоқ, бізде неміз жоқ, біз өзіміздің әйтеуір қолымыздан келгенше осылай түсіреміз әйтеуір. Оған көрермендер бір не қате тауып сынамасын деп. Ал енді бұнда тұр, мына әруақпенен байланыс, мына бата менің қазақтың ел көгірі деген сөз, біздің қазақтың сөзінің құндылығы, біздің ойымыздың, біздің бәрін осы сақталып несі, мына бұрын әулие әмбиелер бата берген, тылсымнан мына аянменен бата беріледі. Міне осы бата арқылы ана бүкіл нәсіл ауысады, қазақтың нәсілі, міне сөзің, міне бұны қосы құндылық осында тұр. Сонда қазір біздің ел биліктің айтып жатқан үш тілмен ғылымды боламыз дегеннің бәрі өтірік. Себебі неге? Сен ағылшын тілмен кел, сен басқа орыс тілмен кел, оның өзінің нәсілі болады, яғни оның айтқанда файл формат ана сияқты бір шар сияқты болады. Сол ақпарат. Сіге сол ақпаратты алып тұрса, сен қанша жыл сен ағылшын тілін меңгере бер, кейін сен ғана жоғалып кетеді. Яғни ол. Ал егер де сенен соны меңгеретін болсаң, сен сол ұлттың нәсіліне жалғануың керек. Яғни ол ғылым емес. Көрдіңіз ба? Осының өзін мына өмір іш тәжірибемде анықтап жатырмын. Енді қара болды. Бұл бата осы бата ағылдың кезінде жүрек ашып баталғаннан кейін қара кім осындай сөйлесетін болды қазақ. Мен өзім Қызылордада өсіп, қазақ тілін осы керемет меңгердім деп жүріп, алматылықтарға айтатынды басым шайқайтын, бұлар қалай бір сақау сияқты сөйлейді деп. Сөйтіп жүріп, мен батаға тыңдап осы атау жолынан келім сөйлеймін. Мен ана аққулардың күнделікті мына сөйлеген кезде сөзді дұрыс айта алмайды,
ана нелер дұрыс ойын жеткізе алмайды, ана батаменен керемет бір ойлар жеткізіп, соны айтып тұрған сөздер қарап, мен таңғал, бұл қаяқтан шығады деп. Мен де махаббат сонан басталды да, міне. Әйтпесе, бұған бұлдайға мен сенбейтін бір мінетінем да. Бұл неге? Ол осы жүректегі біздің иманымызды оятты осы батамен. Осы ата жолындағы осы бата арқылы қаншама адамдар құм келдірді. Мен өз басым көрдім, қазақша сөйлемейтіндердің сайрап кеткенін. Міне, ғылым деген не? Ғылым деген осы адамдық қалдыру, ғылым деген осы дүрдің неғыл. Сонда біз латын тілмен қазақтың сақтаймыз, латын таңбасымен. Біз үш тілмен деген осының бәрін өтірге кенім қарапайым ғана мысалдан көрін. Міне, сіздердің арасында. Қарапайым ғана елдің ішінде тұрды. Енді қазақтың құдіреті осы, қазір мен батырды осы ата жолында көрініп атқан қазақ тілінің құдіретінің мына тілдің ұзындығын, тілдің қуаттылығын несін енді ол неден көрінеді? Қазір міне сендер осы жерде мына мен телефонға жазылған деменен жаңағы зікірменен аятын күрсін оқып зікірменен сендер Алматыда басқа жерде ақпарат алдыңдар ма? Кім алған жоқсыңдар? Е болған жоқ дәл осы бүгін осы жердегідей. Ал мына жерге келіндерде бәрі кәдімгі жалған өздеріңе келіп ақпарат алғансыңдар. Е енді ол айттым ол әлі жетілдіреді. Әрі қарай енді сендер өздеріңе керек сұрауларың керек. Мысалы, өзің елегінде қандай сұрау жүр? Алла тағала, менде осындай сауалым бар деп соған жауап келеді. Сол сияқты маған ана дозақта ма, қаяқта ма мен ата-анамды пәлен деген әруақ көрсет десем, онан хабар келеді. Міне, осы әлем іздеп жүр. Маңдай көзді ашыр. Ол мына қарапайым, міне сендер қазір осыны меңгеруге тұрдыңдар. Әлі толық меңгерген бірде біреулерің жоқ, ал толық меңгерген кезде ол қиметін ашылады. Ол кезде мінекей біз сол қазақ халқына көрсететін сендердің араларыңнан осындай нағыз көрікке, нағыз осы мына шындықты келтіретін тақуаны міне халыққа жариялаймыз, батамды осылай жариялаймыз. Ал енді басқа қандай сауалдарың бар? Енді сендер халық арасында жүрдіңдер, анау ағылдың кезінен бері келе жатсыңдар, қандай сынақтар болды, не байқадыңдар, не өзгеріс болды? Сұраңдар, біз соны халыққа өзіміз жеткізейік. Дұрыс емес нәрсені де айтыңдар. Ал баста, Жанар ұлым. Армысыздар, қасиетті халқым. Мен 2007 жылы ауылда жашылған Сүйінбай атамен Ақбұр атаның ордасын ұстайым, алматылықпын. Енді сол жылдан бері неше бір жаңағы тылсымның құдіретін көріп, өмірлік құдіретті көріп өттім. Енді ағымыз бұл дүниеден кеткеннен кейін жаңағы мен өзімде өмірімде енді ана болғаннан кейін біз бірінші өзімізді сыртқа асырып бірінші баланың басына келген қасіретпен жүгіреміз. Жаңағы қасиетімізді былай айтқанда сырып өз басымды айтайын сырып тастадым. Бірақ сол бір күннің күнінде қатты қиналыс келгенде Алтын апаға өзім хабарласып жаңағыдай сұрадым. Алтын апа, мен бір қиналып жүрмін, не істесем екен деп бүгін дегенде бұл кісі өз енді екеуміз бұрыннан сырласамыз, соны ақылын айтты. Осындай Тоқберген деген аға бар, осы кісінің осындай жазбалары бар. Сенің осындай сұрақтарыңа жауап беретін осы кісіні оқышы деп. Содан мен алып өзінің жаңағы бейне жазбаларын оқып көріп едім. Өзіме бір алтын тапқандай қуандым. Өзіме көп нәрселерді, кейбірін түсіндім, кейбірін түсінбедім. Сөйтіп жүріп енді әлі де ойланып өзіммен өзім күресіп жүрдім. Бір күндерде аян алдым. Аян алғанда жүгіріп келатыр екем, артымнан біреу пышақ лақтырғанда, кәдімгі ана пышақ деген жалтырап тұр. Менен басымнан асып тұра алма келіп бүйтіп пышақ тұра алма келіп жерге қадалды. Содан бір кезде бір дауыс артыма қара дедім. Артыма қарасам үш бұрыш бүйтіп әскермен тұрған әруақ бастарында бөріп атқа мінген үстілерінде киім бар еді. Әруақ дейін бәрі сондайда артымда әруақ, алдымда пышақ. Соны маған енді жүретін жер жоқ, енді әруақтың қолдауын мен сол кезде меңгердім, қолдауының бар екен. Содан аға хабарласып, сөйлесіп, аға бірден менің жаңағы маған өзімнің нелерімді жіберіп едім, туған күн жылайымды, маған бірден ақпарат алып берді. Ол ақпаратта мен өмірімде естімеген сырқат белгімді. Енді әркімнің өзінің сыры бар ғой. Соны маған медицина тілінде қойған, өзімнің жаныма батып жүрген нәрселердің бәрін айтып берді. Содан мен ештеңеге қарамай,
қасыма Гүлзия деген құрбымды алып, Астанадан бірақ шықтым. Былтыр апрель, сәуір айында Астанаға бардым. Сол жерден менің өмірімнің өзгерісі, қызығы басталды. Сол жаңағы енді аққуымыз деп кезінде жүрдік, киімді әйтеуір кидік, аққулар киетін киімді киіп. Содан барғанда бірден есіктен кіргеннен бізді аластап кіргізді, қағида, тәртіп, қатал. Бір бөлмеде бізді шын айтқанда сол бір бөлмеден бір демалыс шықпай сол жерде қамап, қамалып жатып тазалық ем алдым. Ем алғанда қамшымен ем алдым. Таңертеңгісін таң намаз, зікір, қамшы, түскі намаз, екінті, ақшам намаздан кейін зікір. Енді ол бір құдірет, қазірмен мүмкін асығыз қобалжып сөйлеп отырған шығар, бірақ енді ол бір менің өзімде өмірімде ешқашан еш кетпейтін, өмірімде ешқашан ұмытылмайтын нәрсе. Сол кезде мен көп нәрсеге көзім жетіп, мына Алланың берген қасиетін мен қалай бағаламай жүргем, мына өзімді өзім неге мен қадірлемей жүргем деген көп сауалдар келді де. Ояна бастадым. Үшінші қамшыны өткеннен кейін мен кәдімгідей өмірімде зікір деген нәрсені мен білмеппін, қатыспаппын да. Сонда зікірге қатысып мен кәдімгідей ақпарат алдым. Батада алмаған ақпаратты мен сол зікірде алып өзіме өзім таң қалдым. Енді ол жердің тағы да айтып кетейін деген тәртібі, мына алдымыздағы аққу сұңқарлар біле жүрсін, жаңағы тәртіп өте қатал. Енді тазаланғаннан кейін шын айтсам, менің өзімнің денемнен шыққан иістен мен өзім жиіркендім. Менің жүрісім бір түйенің жүрісі болып, өзімді өзім бетіп бір ауыр салмақ жүк көтеріп жүргендей болдым. Одан да ұялдым. Енді ана қыздар тамақ жасап береді, сол жерде аққулар. Ең болмаса ыдыс-аяқ жуайықшы дейді. Жоқ, ондай істеткізбейді. Ештеңе істеткізбейді. Сонымен Алланың құдіретімен, бірінші, екінші ағаның жаңағы өзінің еңбегімен біз сол жерден жаңағы құрбымыз екеуміз тазаланып шығып, қайтадан Алматыға жол тарттық. Сол Алматыға келгеннен кейін менің аяным түзелді, менің өмірлік тірлігім түзелді. Мен негізі сондай мақсатпен барғам. Аналар сондай мақсатпен жүреді, е құдай менің балам жол ашылсын деп ше. Сондай сол нәрсе шешілмей тұрған неше жылғы түйінім шешілді. Оның алдында да жаңағы Нұржан құрбым айтып, мен құрбым болғаннан кейін өзім қиналып кеттім дегенде, мен өзімде қиналыстығым саған не айтамын дегенде болды. Небір ағаның қасында жүрген аққуларға да хабарластым. Менің ең бірінші қатты көңіл бөлгенім батаға. Аққу деп, сіз осындай аққу екенсіз, осындай орда ұстайды екенсіз деп келгенде, бата шығарғанда, ана батаның дұрыс емес екенін өзім сезіндім. Мен ұялдым, ана адамға мен сізге бата бермеймін деп айтқанға аузым бармайды. Ауылдан ашылған екенсіз деп бағалап сені келіп отырғанда, ана адамға не айтарыңды білмейді екенсің. Мен ол кезде Құранның үнін түсінбейді екенмін. Мен естімеппін, Құранның үні бар, ақпарат алды дегенді мен естімеппін. Енді мен мүмкін кейінірек ашылдым, 2007-де ашылдым ғой. Сол мен Астанада білдім Құранның үнін, ақпарат деген. 90 адамға келесіп мен ештеңеге көңіл бөлмей отырып, терлеп, тепшіп, Құранға қолымды қойып ақпарат алдым. Содан мен өзімді өзім қызықтырдым. Мен ана күннен күнге ақпаратым өзіме күшейді. Аға айтты, 90 адамға, 100 адамға ақпарат алмағанша оянбайсың деді. Ол сөздің тіпті жаны бар екен. Содан маған жан жақтан аға арқылы хабарласқан адамдар маған ақпарат алып берші. Қызығып өзімді өзім сөйтіп жетіледім. Одан аға тек жіберіп отырам. Аға мен тексереді, құрауым дұрыс па? Енді арасында дұрыс емес жерде болған шығар. Сонда менің өмірімде сондай қызықтар болды. Содан бірақ арқаны кеңге жайып, пендешілікке салынып, арасында шетелге барып қыдырып келдім. Өзімді өзім, менің істеген қателігімді сіздер істемеңіздер. Енді ойладым, менің мәселем шешілді, болды. Жаңағы мені түсіне қойдым, біле қойдым, ары қарай өзімше бата шығарам деп арасында бата шығарып қойып, өзімді өзім кінәға кіргізіп жібердімші, өзіме өзім кінә жинап алдым. Соң бір күн қайтадан таяқ жедім, таяқ жегенде есімді жиып қайтадан аян алдым мықтылап. Ол кезде маған әкем келді, кір сабынмен қолын жуып жатыр екен, шатырлатып қолын жуғанда не мына кісі кір сабынмен. Енді осы өмірлік болып кеткен ғой, өмір қатты қиналып жүрген інім көрді де, інімді көрдім. Екеуі соны енді мынау бірден кейін енді сен тазала, мынау жуындыр деген мәселе ғой деп өзімше онда шешіп қойдым да. Содан тағы қиналып ағаға хабарласып, аға мен жаңағы не істеймін дегенде өстіп алдына хабарласып, Сырдың өңіріне келесің деді. Сырдың өңіріне мен неше рет келіп кеткем керуенмен, небір құдіретті көріп кеткем. Өзімді айтамын, осы жақта менің бір аталарым бар ма, не екенін білмеймін. Сырдың адамы мені көрсе маған қазақша айтқанда жабыса кетеді.
осы жақта соны сөйткенде сол аузыма салды ма жоқ әлде аузының дуалы бар дейді сол ма деп қойыншы арасында. Соныменен осы сырдың өңіріне оқша әулие атамыздың ордасын ұстайтын баяғыдан бері өзіміз дәмдес тұздас болған алтын апамыздың үйіне үш адам болып келдім. Біреуі сонымен құрдасым Нұржан, екіншісі Жеңіс деген сұңқар жаңағы үшеуміз келіп осы жерден тағы да тазаланып қамшыны алып енді келген сайын менің денемдегі жаңағы мен қобалжып та отырмын бір жағынан өзім денемдегі ауыртпашылығым кетіп мына бойдағы ет пен терінің арасындағы қорып ауыр жүк істеген кінә мынаның бәрі менде тұр екен ғой деп мен өзім сезіндім ше мен қайдан мен бата шығарам қайдан мен ақпарат аламын мен өзімді өзім меңгермей өзімді өзім тазаламай ішкі дүнием өкпе наз мына бүйтіп бұрқырап жатқан оның бәрі мен кімді жетелеймін соны осында келіп мен ояна бастадым оның үстіне алтын ата жамбыл атаның қызы бұл кісі батасымен нықтап шегелеп бата берді әр батаға мән беріп сонымен мен қайттым одан мен қайта оралып екінші кезеңде алматыдан кім хабарласса аққу болсын сұңқар болсын пенде болсын аға маған жібереді мен құранға қолымды қойып отырып терлеп тепшіп ақпарат аламын жаңағы адамға сол келген адамды шамам келсе келгенше мен жаңағы түсіндіруге тырыстым кішірейдім ана адамның алдына жүгіріп шықтым өйткені ол мен соны істеуім керек екен енді кезінде болды ғой мен өйтіп өзім бірақ көкірегім келген жоқпын мүмкін менің де істеген кінә біреуге дүрексіліп қалған шығар мен негізі мен тырысатынмын адаммен тіл табысқанға сүйінбай адам мені босқа таңдамаған шығар деп ойлаймын сөйтіп сөйлеп келген адамды шамам келсе қарсы алып осы ата жол жаңғыртып ата жол қазір енді рухани жаңғыру деп үкімет тарапында да айтып жатыр жаңағы біздің де ағыл түсіме кірді енді ол рас па енді қалай екенін мен түсінбедім бір сезім менде пайда болды да қобалжу өзіммен өзім күрестім ең бірінші мен өзімнің нәпсіммен күрестім маған жаңағы киімді мына киімді киеміз ұзын көйлек бірақ мына алқымды жабу деген маған бір керемет болатын мен қақалам негізі үш жыл бұрын маған айтылған алқымыңды жап деп мен оған мән бермедім алқымды ашсам болды қақалам бата жоқ батаға шықсам қақалам бата шықпайды ой мынау дұрыс емес екен ғой деп өзімді өзім тоқтаттым ал енді мына былай қылайық енді оны дұрыс енді мынау әрі қарай бұның негізін түсіндіріп отыру керек та қазір мынау жоқ мынау бұл жалпы кімнің енді жанаргүлдің ол қалай келгені қалай неғылғаны бұл енді өте бұл маңызды өйткені қазір осы сіздердің мынау бір жағы орскіден келіп жатыр ақтөбенің әлі қозғабек ақтөбеден бір ақ адам келіп жүрген өткенде ол да әлі толық не болмай жатыр енді кім әйтеуір жансұлу мынау оралдан әйтеуір жетелеп жатыр бірақ енді қазір бір жерде кім жаңағы айтты мынау тәртіп қағида мен астанада шынында біз енді ана бір адам міндетті түрде ешкімге жуатпайды ана таза қолында білезігі бар адам сол ғана тамақ береді мынау тазарушы адам өйткені ана өз үйден иіс шығады өз иісіңді өзің жемеуің керек осындай осындай ол қағида шынында ол жақта ол қағида бөлек енді мына жерге келгенде енді жалпы біз көбейіп жатырмыз көбейіп жатырмыз оның бәрін тарақтап отыру мүмкін емес бірақ бір нәрсе бар біз қазір сіздердің сол аяқтарыңыздан тұрып кетуіне осылардың бәрін осындай біздің ата жолының абылдың кезінде болған бұл хикметті мұқижа ғой соны халыққа қайта табыстыруға осы сендерге аманат түсіп жатыр сондықтан оныды үлкен ол оңай жұмыс емес осының бәрі неден басталады енді тазалықтан қазір қаласаң да қаламасаң да соны меңгеру керек екіншіден қазір көбісі осында келе алмай жүріп отырған жаңа дұрыс айтып кетті келе алмай жүріп отырған бірінші не мынау орамал тарту үкімет басы мына орамалды барлығын тыйым салып қойған сен қажет ет кетпе егер де маңдай көз бұны жалаған күні сен мен кім болсаң да орамал тару міндеттісің онсыз болмайды жаңағы оралдан бір апамыз келді сандуғаш мен мұғаліммен орамал тартқызбайды дейді оған айтты олай болса сен де одан басқа нәрсе сұрама өйткені оған сенің маңдайың көзің ашылып сен одан ана аққу болып кете алмайсың енді қазір мына орскіден келіп отыр бұларға ешкім айтқан жоқ олар кәдімгі бұрынғы кезінде кеткен неменен келген олар бұл ауылында жаңағы орамалсыз жүреді рас қой орамалсыз жүреді қалай болса жүреді ордаға келген кезде киінеді де жұртқа бата алып береді ол бата жоқ ол тазалық емес көрдің ба адам денесі құрттайды бұл жерден біз қандай біз керемет бола берейік қандай не ол біздің ет пен теріміздің арасында құрттайды иіс ішкен жеген тамағымыз осының бәрі әсер береді осының бәрін өлтіру керек осыны қарпану керек сонда барып біздің ішіміздегі мына сыртқы немен өріспен ажыраймыз яғни сырттан ақпарат келіп тоқтайды сондықтан дәретпенен киім егіз соны мына неменен
жауып қоймасаң киімменен, үнем терлеп шығарып атмасаң, өз терінген болсаң, ол не? Сонан кейінгі, қазір сіздердің тағы білмейтін нәрсеңіз, мына айтып отырмын, адам іштегі нәрсенің бәрі қанша біреуіңде өмірдің қандай қиындығы болды, ыза, кек, не, қандай сен намаз оқ, не, ол бәрі іште тұра береді да. Біреуге өкпем, кезінде өткен біреудің ренжіткені, оның бәрі тұрады, оны адам өздігімен шығарып салып тастау мүмкін емес. Оны бірақ нәрсе бар, осындай көп жағдайда біз зираттаған кезде мына әулен бір дем салады. Бірақ ол сенің тәніңе белгілеп тартқан нәрсе, ол ісікке айналып жатыр. Соның бәрі ісіктің бәрі тұрған осы өзің сенің өкпе, нәзің сөз, тіл, солар ісікке айналып жатыр. Бір жерінде осындай таспа байланып тұр. Оның бәрін әуле сені сыл, әулен бірер болғанда Құдай сені сылып тастамайды. Өйткені оны тәндік қылымды Алла Тағала осылай түсіріп қойған. Міне осындай жағдайда мына қамшының өртеп шығармана сол нәрселерді өртеу, сол өрт сасқынды шығару, осының бәрі соған кіреді. Бірақ біздің енді қателігіміз неде тұр? Сіздердің көбілеріңіз қазір келгенде осы жерге келіп киіндіңіздер. Қызылордаға келіп қазір мәсіздеп көп көйлек іздеп жүргендер көп келіп жатыр. Бірақ бұл тағы не? Бұл әрі қарай қазір алдыңыз көтеріліп келе бастадыңыз. Құдай қаласа енді алдында мына кімдер нұржандар енді батаған неге жалғана бастайды Құранға. Біз көбейе бастаймыз. Бізге қазір үш жүзде 16-мызға, біз осы 16-мыздың өзі жүрек көздері ашылып кетсе, осының өзі жетер еді бүкіл Қазақстанға. Ата жолын нақты үлгісін көрсетеді.